сайысы байқауын тамашалауға келіп отырған қонақтар, қыз қызғалдақтар, апалар, қадірлі ұстаздар, қош келдіңіздер! Аруларға тек сәттілік тілейікші. Оларды ортаға шақырамыз. Сахна төріне үміттерін үкілеп келген аруларымызды шақырайық. Қарсы алыңыздар. Мен сіздерге ақ жол, сәттілік, сіздерді енді әділ бағалайды деп сенемін, сенімді түрде айта аламын. Өзінің ұяңдығы, өзінің бала тәрбиесіндегі әрқайсысының өзіндік практикалары бар деген секілді. Сондықтан да барлық қатысушыларға сәттілік тілейміз. Енді Алланың қалауымен бір орын «Үздік ана» деп аталатын болады. Жақсы көңіл күймен, жақсы шабытпен, жақсы энергиямен шығуды баршаларыңызға Алла нәсіп етсін. Несі келді? Мына сұрақ.